Саламатсыздар ма, құрметті Ақтөбе қаласының тұрғындары және қонақтары! Сіздердің назарларыңызға жоғарғы көпсалалы Болашақ колледжінің құқықтану мамандығының студенттерімен бірге қала тұрғындарына осындай шара ұйымдастырмақпыз, яғни бір темекіні бір штук алмаға айырбастаймыз. Денсаулық негізгі табиғаттың ең қымбат сыйы. Адам саналы, жарқын өмір сүруі қажет. Өміріміз өз қолымызда. Жаңа ғасыр азаматы – дені сау, рухани бай адам. Сондықтан да денсаулықтарыңызды сақтаңыздар. Олай болатын болса, біз осы Шернияз көшесінде жүрген тұрғындарымызға жаман әдеттен арылуды шарасын бастаймыз, яғни темекі шегіп тұрған азаматтарымыздың темекісін бір штугін алып, оның орнына жеміс жидек беретін боламыз. Бізбен бірге жүріңіздер. Денсаулықты сақтау аясында осындай жақсы бір шара ұйымдастырып жатыр едік. Мына бір темекіні неге бір алмаға айырбастаймыз. Сіз темекі жасасыз, біздің жақтан алма береміз. Немесе екі штук темекі салып, екі алма алуыңызға болады. Екі штук темекіні мына жаққа саласыз или бір штук темекіні, и қанша штук темекі саласыз, сонша штук алма аласыз. Сіздің денсаулығыңызға байланысты темекі зиян, а жеміс жидектер сізге пайдалы. Екеуі да, екеуін ала қойыңыз. Рахмет көп көп. Көп көп рахмет, жақсы. Мына біздерде деген қазір мына алманы денсаулық сақтау аясында бір штук алманы және сіздерден бір штук темекіні, біздер бір штук алма береміз, яғни бір штук темекі саласыз, темекі. Саламатсыз ба? Кешіріңіз. Мына біздер денсаулық сақтау аясында біздер мына бірінші штук темекіні бір штук алмаға ауыстырамыз. Сіздер бір штук темекіні саласыз. Кешіріңіз, сізді болады ма? Сізді болады ма? Алып қалайын деп жатырмын. Саламатсыз, апа! Біз шара ұйымдастырып жатыр едік. Темекі тартатын ба едіңіз, аға? Тартамын. А, темекі, бір темекіге бір алманы айырбастап жатырмыз. Егер де бір темекіні анаған салатын болсаңыз, сізге бір алма береміз. Неше темекі саласыз, соған байланысты. Алма жетеді. Жемейміз. Аға, денсаулық. Енді қайтемін енді керек. Саламатсыздар ма? Сіздерге болады ма? Сіздер бөлініп қала ма? Мына сіздер денсаулық сақтау аясында біздер бір штук темекіні бір штук алмаға айырбастаймыз. Сіздер, яғни, бір штук темекі мында саласыз, екі штук салуға болады. Бізден мына жақтан бір алма аламыз. Рахмет. Саламатсыз ба? Болады ма? Сізде болады ма? Білмедім, мына сонда біздер денсаулық сақтау аясында бір, не, осындай шара ұйымдастырып жатыр едік. Бір штук темекі салсаңыз, бір штук темекі салсаңыз, біз сізге бір штук алма береміз. Еще раз. У нас проходит такая акция, ну, против поддержания здоровья. Сигареты меняете на яблоки? Да, вот сигареты, один штук сигареты меняем на Қолыңыздағы ана нені істей қойыңыз да. Не деді? Вот сюда, вот сюда. Екеуін бере сал. Можете брать вдвоем. Да, одну хватит, спасибо.